Ассалаумағалейкум, автосүйер қауым, бәріңізге қайырлы күн. Біз бүгін Алматы Барс базарына келіп отырмыз. Сіздердің назарларыңызға осы жердегі бар автокөліктермен бүгін сол жаңа бағалармен таныстыратын боламыз. Достар, видеомызбен бірге, арнамызбен бірге болыңыздар. Астына лайк басып, өз пікірлеріңізді комментарий қалдырып, және арнамызға тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде жазылып кетіңіздер. Алдымызда Camry тұр. 18-ші өңірмен Camry 35-лік европалық нұсқада дейді, 2-4 қозғалышымен механикада екен, 5 миллион сұрап тұрған бағасы. Телефон номерін алыстан айтып жіберейік: 702 706 57 77 немесе 837 984 99 97 номеріне хабарласып жіберіңіздер. Осындай жағдайдағы көлік, велюр салондағы Camry. Келесі көретін көлігіміз назарларыңызда Mercedes-Benz 2007 жылға 5-5 қозғалышымен автомат қораптағы 8,5 сұрап тұр екен. 705 805 0088 телефон номеріне хабарласып қойыңыздар. Бұлғар салонында бұл автокөлік. Тағы да бір Mercedes көріп тұрмыз. 213 шанақтағы Mercedes 96 жылға механика қорапта 5-2 сұраған бағасымен. Осы телефон номеріне хабарласып қойыңыздар, достар. Көліктің жағдайы осындай. Соның арасында Audi селедка көріп қалдық. Осындай кезінде әйгілі селедкалардың бірі. 90 жылғы екен, 2-3 механикада. Осы номерге хабарласып қойыңыздар. Көліктің жағдайы өз жасынан жаман емес. Артында паркопы бар. Көріңіздер, хабарласыңыздар. Тағы бір Camry көріп тұрмыз. 2005 жылға 35-лік 2-4 автомат дейді. 6-4 сұрап тұрған бағасымен титан дискіде автокөлік. Көріңіздер, хабарласыңыздар. Mercedes-Benz көріп тұрмыз. ESK деп тұр. E320 2002 жылға 3-2 автомат 7-7 сұраған бағасымен. Төбесінде люгі бар. Әдемі титан дискіде бұл автокөлік жылтырап тұр. Көріңіздер, көлік ұнаған болса 7 миллион 700-ге осындай варианттар бар. Бұлғар салонда. Тағы бір жаңа көлікті түсіріп RAV4, Toyota RAV4 2019 жылға 2-5 қозғалышымен, төбесінде рейлинг, автомат қораптағы. Сұрап тұрған бағасы 16 миллион екен. 16 миллион. Бүкіл мәліметтің бәрі осы жерде. Осындай RAV4 әдемі көріністегі көліктердің бірі. Көріңіздер, хабарласыңыздар. Тағы бір Mercedes көріп тұрмыз, осындай көк түстегі 99 жылға 3-2 автоматымен 4 миллион деп жазып қойған екен, 4 деп жазған екен. Осы телефонға байланысып қойсаңыздар болады, көлік иесімен. Сонымен 98 жылғы Camry 20-лықты көріп тұрмыз. Европалық нұсқада дейді, европейс деп қойыпты, 3 қозғалышымен. Осы телефонға хабарласып қойыңыздар. 4-8 бағасымен. Сонымен Toyota Corolla көріп тұрмыз. Жаңа автокөліктердің бірі. Европа деп жазып қойыпты. 19 жылға 1-6 автомат. 10-9 сұраған бағасымен 8705 400 05 45 телефон номеріне хабарласып қойыңыздар. Көлік ұнаған болса. Жасыл түстегі осындай Camry өзінің завод бойында деп тұр. 2002 жылғы 30-лық 3 қозғалышымен 6-3 сұраған бағасымен. Велюр салонда бұл автокөлік. Көліктің жағдайы осындай. Ақ түсте Camry көріп тұрмыз.
2010 жылға завод бояуында дейді. 2-4 автомат. Сұраған бағасы 8-6. Осы номер телефоны хабарласып қойыңыздар. Толық нұсқада бұл автокөлік Бұлғары салонымен. Осындай 2013 жылға камералардың бірі. Қатарынан тағы 2 камера көріп тұрмыз. Біреуі 35 екен, 2005 жылға 2-4 автоматымен 6-7 сұраған бағасымен. Осыған хабарласып қойыңыздар. Велор салонында бұл автокөлік. Дәл қасында тағы да бір камера. 2005 жылы бұл да 35-тік. Түстері де ұқсас екен. 2005 2-4 автомат 7-7 сұраған бағасымен. Бұл автокөлік енді Бұлғары салонда, мынау Велор салонда. Көріңіздер, көліктер ұнаған болса хабарласып қойыңыздар. 2005 жылға ақ түстегі Мерседес көріп тұрмыз. Осындай жақсы жағдайдағы 5 қозғалысымен автомат деп тұр. Бұлғары салондағы әдемі титан дискісімен. 8701 811 1741 телефон номеріне хабарласып қойыңыздар. Көліктің жағдайы осындай. Дәл қасында тағы бір Мерседес көріп тұрмыз. Mercedes-Benz E350 дейді. 2007 жылғы 3-5 қозғалышымен 6 сұрап тұрған бағасымен телефон номер назарларыңызда. Осындай Бұлғары салондағы әдемі титан дискісімен тұрған Мерседестердің бірі. 2004 жылға камера көріп тұрмыз, қара түсте. 3 қозғалышымен бағасы 5-6. Осы номер телефонына хабарласып жіберіңіздер. Бұлғары салонда автокөлік. Авторынық Мадияр Қалдыбек. Ассалаумалейкум. Қасында тағы бір камера көріп тұрмыз. 2002 жылға 2-4 қозғалышымен бағасы 4-7. Телефон номер көрсетіп. Алдындағы әйнегі сынап кеткен. Велор салонда бұл автокөлік. Тағы бір осындай алтын түстегі тағы бір камера көріп тұрмыз. 2002 жылға камера 30-дық 2-4 қозғалыш автомат қорабымен. Бағасы 5-3 сұраған бағасымен Велор салонда. Көріңіздер, хабарласыңыздар. Тағы бір Toyota Avensis қатарынан түсіріп келе жатырмыз. 2004 жылға 2-4 қозғалышымен автомат дейді, 4-9. Осы номерға хабарласып қойыңыздар. Велор салондағы Avensis'дің бірі. Қатарынан камера, өздеріңіз байқағанда 2005 жылғы 2-4 механикада. Механика екен. Жоқ, автомат екен. Кешірім сұраймын. 6-100 телефон номер назарларыңызда. Бұл автокөлік Велор салонда, достар. Сонымен, достар, біз әлде базарда жүрміз. Барыста ескертіп кетейік. Бүгін 13 тамыз 2023 күн жексенбі. Видео ұнаған болып, пайдалы болған болса, астына міндетті түрде лайк басып, өз пікірлеріңізді комментарийға қалдырып отырыңыздар, достар. Тағы бір камералар көріп тұрмыз, свежий деп жазып қойыпты. 2012 жылға 2-5 автоматымен тұтты мына камереге. Осы телефонға хабарласқаныңыздар. Қожа, мынау камера қандай? 50, е? Камера 50 дейді. Қатарында тағы бір камера 50 көріп тұрмыз. 12 жылғы 2-5 қозғалысымен бензин. Телефон номер 7-292-05-05 номеріне хабарласып қойыңыздар. Екеуі егіз екен. Негізі шынымен де. Кореядан келген бұл. Бір жеті болды ма? Кореядан келді ма? Көріңіздер, достар, осындай көлік іздеп жүрген болсаңыздар, көлік иелерімен хабарласып қойыңыздар. Сонымен, достар, 2001 жылға алдымызда, назарларыңызда RX300 осындай әйгілі Lexus'тардың бірі. Кроссовер 2001 жылға белый салон деп жазып қойыпты. Салоны Бұлғары. Сұраған бағасы 6-100,000. Осы телефон номеріне хабарласып қойыңыздар. Автокөліктің жағдайы осындай. Ішін бір көрсетіп жіберейік. Көлік иесінің өтініші бойынша түсіріп ішін көрсетіп жібер деді. RX300 осындай жағдайдағы автокөліктердің бірі. Көлік ұнаған болса, көлік иесімен хабарласып келісіп алсаңыздар болады.
Сонымен достар, келесі түсірілімімізде бізде Toyota Camry 50-лік 2014 жылға свежий деп жазып қойған, автомат қораптағы 9-6 тұрған бағасымен. Телефон номер назарларыңызда. Осындай әдемі титан дискіде 02 өңірімен көріңіздер, хабарласыңыздар. Бұлғар салонды бұл автокөлік. Тағы да бір Camry көріп тұрмыз достар. Toyota Camry 2021 жылғы екен. Бүкіл мәлімет өшігі паузаға қойып көріп алсаңыздар болады. 18 миллион 800 дейді. Телефон номер назарларыңызда. Осындай Бұлғар салондағы 21 жылға қыстық резинасымен тұр екен бұл автокөлік. Хабарласыңыздар. Сонымен тағы бір Camry көріп тұрмыз. 2014 жылғы Camry 50 2.5 автомат. 9 жан сұрап тұрған бағасымен. Осындай жағдайдағы Бұлғар салондағы автокөліктердің бірі Барс базарында тұрған. Сонымен достар, бірінші видео түсірілім осындай болды. Видео ұнаған болса, астына пікір қалдырып, өз лебіздеріңізді айтып отырыңыздар. Және арнамызға жазылып, тіркеліп, көптеген лайктарды басып отырыңыздар.